сәлем қыздар бүгін біз сіздермен өте дәмді болып шығатын ерекше тәсілмен дайындалатын кифсиларды бірге әзірлейтін боламыз видеоны тамашаламас бұрын менің арнама жазылып кетуді ұмытпаңыздар бізге тауық қанатшалары тұз қызыл паприка қызыл бұрыш және де кориандр қажет болады специяларды қалауларыңыз бойынша саласыздар кішкене көбірек саламыз өткені біз мариновка жасамаймыз сондықтан қанатшалар осы суда дәмі кіреді 20 минуттан артық ұстамаймыз осылай үш бөлікке бөліп аламыз бізге басындағы бөлігі қажет емес неге басында кесіп алмадық Өткені кесіп жатқан кезімізде қанап кетуі мүмкін қуырып жатқан кезде де сол қандары ағып тұрады бұл ә, аппетитті бір жағы бұзады сондықтан осы тәсілмен қолдансаңыздар өте керемет болып шығады клярын дайындаймыз ол үшін бізге жұмыртқа тұз кішкене сүт құйып жібердім ұн және де қою массаға осылай келтіріп аламыз қаласаңыздар қызыл бұрыш салсаңыздар да болады егер ашы болған қаласаңыздар осылай клярға батырып аламыз және де ұнға бір аунатып осылай барлығын дайындап аламыз және де қызып тұрған майымызға барлығын салып екі беті қызарғанша жақсылап қуырып аламыз бұл тәсілмен дайындасаңыздар өте ерекше болып шығады және де қуырып жатқан кезде қаны шығып кетпейді бір қызарса болды өткені біз кифсиларымызды суда қайнатып жартылай пісіріп алдық тек қана жұмыртқасымен бетіндегі ұны қызарса болды осылай майға бір аунатып аламыз болды артық майды ұстаудың қажеті жоқ мінекей біздің кифсиларымыз дайын подачасын жасау өздеріңіздің қалаларыңыз бойынша қасына қалған гарнирлеріңізі жасасаңыздар болады ас болсын міндетті түрде жасап көріңіздер